Керемет мұражайдың ашылуында кездесіп тұрмыз. Еліміздің театр кеңістігіндегі өзіндік орны бар үлкен театр, Ұйғыр театрының 90 жылдығының қарсаңында жасалған өте игі шара деп есептеймін. Қай театрдың болса да осындай керемет мұражай болу заңдылық деп ойлаймын. Сондықтан келешек ұрпақ үшін, көрермен үшін жасалған тамаша мұражай екен, жаңа ғана көріп шықтық. Бұл тамаша игі бастама. Сондықтан әріптестеріме құтты болсын айтамын. Осындай жақсы шаралар көбейе берсін. Рахмет. Бүгін өте керемет қуанышты күн. Өзіміздің бауырымыз Ділмұрат Бахаровқа жұмысына үлкен сәттілік тілеймін. Өте жақсы істер істелініп жатыр. Ұзағынан болсын. Бүгін Ұйғыр театрында сондай керемет жаңалықтар. Бір жағынан театрдың музейі ашылып жатыр, галерея ашылып жатыр, зал ашылып жатыр. Яғни өнерге деген үлкен мықты қадамдар жасалып жатыр. Мен шын жүректен бүкіл Ұйғыр театрының ұжымын, Құддус Қожамьяров атындағы барша көрермендерді, бүкіл өнер жұртшылықты осындай керемет іс-шарамен шын жүрегімнен құттықтаймын. Дорогие любители театрального, музыкального искусства, не только нашего города, нашей страны, в нашем единственном уйгурском театре, я не побоюсь этого слова, он единственный в мире. Сегодня большое событие, открытие музея, этого прекрасного малого зала. Теперь можно приходить как и на большие мероприятия, так и смотреть такие локальные спектакли, какие-то постановки. Это очень здорово. Я поздравляю весь коллектив. Чувствуется, очень большая работа сделана. Mana bugün mən şəxsən nihayetin xursand oldum. Teatrda həm şərait var. Direktorunla mana hazır Dilmurad həm işini qolğa aldı, həm нәрсе öz yolda ketib bardı. Mana çoğularını bir qitim unutib qolgan yeri yo'q. Bu degan çoğularını hürmetlese çoğular dua verirdi. İş texim ilgir basıdı. Aziz qarindoshlarım, tomoshabinlarim, kasbdoshlarim, sizlarni yana bir qitim 27 mart xalqaro teatr kuni bilan tabriklayman. Cho'ng egiz yutuqlarga, cho'ng yutuqlarga yetinglar, egiz cho'qqilardan ko'rininglar. Biz faqatgina shuni tilaymiz. Bütün dünya boyunca tiyatro gününü toylavatыды. Şu derecede bugün Uygur tiyatroda çoң toy. Немешке десеңлер, азыр biz üstüdün түштік. Интайын чырайлық музейлар, біздің өтмішіміз, тарихымыз, сәнетіміз, улуг махирлеріміздің ізлері қалған тамлар еңілініп, шындақ чырайлық гөзәлленіп, өзінің бір шәкілini тапқан. Біздің кейін келешекте театрны сақлап қылдыған жігітлер, қызларымыз көп болсын. Millet bayады, сәнәт өлмейді. Сәнәт bayады, халық өлмейді деген. Yani bir көрішкіче аман болайық. Бұл деген Ұйғыр театрының жүріп өткен жолы, бұл деген Ұйғыр театрының сол көнегөз қарияларының, актерларының, режиссерларының, жалпы сахнагерлерінің өмір тарихы. Бұл деген үлкен ұрпаққа керек нәрсе, болашаққа керек нәрсе, болашақ ұйғыр халқының өкілдеріне керек нәрсе. Сондықтан да бұл үлкен құптарлық іс. Ұйғыр театрына алдағы уақытта да шығармашылық табыстар, бүкіл ұжымына денсаулық, отбасыларына амандық, елімізге тыныштық, жұртымызға амандық тілейміз. Әрқашан жақсы күндерде көрермендеріміз көп болып кездесе беруге жазсын. Әжәп бір көш екен бұл жүрек деген. Her tende her xil sır çıkar ekan. Eğer içmişse o vicdan şarabın ılgaqtı ısıqlıq naqlı göş ekan. Şu vicdan şarabını bizge içkiziyotgan Uygur teatrının hem de adamlarga çok rahmetini aytaman. Rahmet.